балдар, көңіл күйлерің қалай? Жаңа жаттығу үйренуге дайынсыңдар ма? Иә. Yeah. Олай болса, бастайық. Алақай. Алақай, балақай. Жаттығуды бастамас бұрын, билеп бойымызды сергітіп алайық. Енді жаттығу тақырыбын анықтауға да болады. Алақай, балақай. Достар, экрандағы суреттерге қараңдаршы. Қандай әдемі? Қазір қолымдағы 4 бұрышты ойыншықты лақтырамыз. Бүгінгі жасайтын жаттығуымыз сол ойыншық түскен санға байланысты болмақ. Қане, лақтырайық. Мінекей, 3 саны түсті. Бұл жерде шахмат фигураларының суреті екен. Демек, бүгінгі жаттығуда шахмат ойынындағы фигуралардың жүрісін көрсетіп жаттығамыз. Алақай. Алақай, балақай. Достар, шахмат ойынының әдіс тәсілдерін үйренбес бұрын қолымызды жаттықтырып алайық. Қолымызды кеуде тұсында ұстап, ішке және сыртқа айналдырамыз. Ал балақайлар, бізбен бірге жаттығыңдар. Кеттік. 1, 2, 3, 4. Сыртқа айналдырамыз. 5, 6, 7, 8. Ішке. 1, 2, 3, 4. Сыртқа. 5, 6, 7, 8. Жаттығуды жалғастырамыз. Кеттік. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Жарайсыңдар. Алақай, балақай. Қолымызды жаттықтырдық. Ал енді аяқ буындарын да жаттықтырайық. Қолымызды алдыға созып, отырып тұрамыз. Кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Балалар, жаттығудан қалыспаңдар. Ал біз келесі жаттығуға кезек береміз. Алақай, балақай. Қолымыз белімізде, тіземізді кеудемізге көтеріп, жаттығамыз. Кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, оң аяқ, сол аяқ, оң аяқ, сол аяқ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Балақайлар, тоқтамаймыз, жаттығуды біркелкі орындайық. Оң аяқ, сол аяқ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8. Жарайсыңдар. Алақай, балақай. Достар, қолымызды белімізге қойып, тіземізді бүге. Барынша жоғары көтеріп, алдыға, артқа адымдай жаттығамыз. Кеттік, балақайлар, қолымыз белімізде, оң аяғымыздан бастайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Кідірмейміз. Қане, достар, күлімдейміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Қимылдарың өте әдемі шығып жатыр. Жарайсыңдар. Алақай, балақай. Достар, шахмат фигураларының бірі офицердің жүрісін көрсете жаттығайық. Қолымыз әдеттегідей белімізде. Оң жағымызға қиғаштай аяғымызды жоғары көтере. Бірнеше рет адымдап қайта орнымызға келеміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тоқтамаймыз, балақайлар. Аяғымызды бүкпей жаттығамыз. Жаттығуды жалғастырайық. Кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тамаша, жаттығуды жалғастырамыз. Алақай, балақай. Достар, шахмат ойынында ең әдемі фигуралардың бірі ладья деп аталады. Біз білмейтін тағы қандай құпиялар бар екен? Қане, бәріміз экранға назар аударайық. Шахмат екі ойыншы арасында шахмат тақтасында ойналады. Ойын тақтасы 64 шаршыдан тұрады. Ойынның басында әрбір ойыншының иелігінде ақ немесе қара түсті 16 тас болады. Ойынның мақсаты қарсыластың тастарын шабуылдай отырып, патшаға мат қою. Достар, шахмат ойлау қабілетіңді арттыратын өте қызықты ойын. Тамаша, міне шахмат жайлы да білдік. Алақай, балақай. Ендігі кезекте шахмат фигурасы аттың жүрісін көрсетіп жаттығайық. Алдыға екі қадам жасап тоқтаймыз. Оңға қарай тағы екі қадам жасаймыз. Дәл осы қимылдарды қайталай орнымызға келеміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Орнымызға қайтайық, балақайлар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Енді орнымызға қайтамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Балақайлар, бұл жаттығуды біркелкі орындайық. Кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Орнымызға қайтамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Жарайсыңдар. Алақай, балақай. Достар, шахмат ойынына арналған жаттығулар міне осындай. Алақай, балақайдың жаңа жаттығуларын үйренуге дайын болыңдар. Келесі кездескенше. Достар!